6 жасқа толған балаларға арналған. Баспасөз турында журналистер салмағы 18 келі болатын әскери оқ өтпейтін кедешемен бастарына дулыға киді. Әскери қызметшілердің қызметінің қиында әрі қызықты тыныс-тіршілігімен танысты. Айшайбек оқу-жаттығу полигонында журналистермен кішігірім іс-шара болып өтті. Бұл іс-шарада 4 жыл жаттығуынан атыс дайындығы бойынша және де радио защиталық киім дәрістерін үйретті, нормативтермен және де пышақ пен кіші күрікпен қадап біліктілерін үйретіп көрсетті. Пресс-турда журналистерге әскери қызметшілердің атқаратын жұмыс барысы айтылды. Сөйтіп бақ өкілдеріне жарыс ұйымдастырылды. Бірінші кезең зардап шеккен адамдарға көмек көрсету болды. Бұдан кейін журналистерге 4 А стандартын орындау тапсырылды. Әрине жарыс басталмас бұрын қатысушыларға қауіпсіздік ережелері туралы ақпарат берілді. Ең бірінші таныстыра кететін тапсырмалар және де кішігірім қарапайым азаматтық адамдарға қойылған тапсырмаларды олар толыққанды жақсы деңгейде орындаған болатын. Ол кісілердің көңіл күйі өте көтеріңкі. Жарыста белсенділік танытып, ерекше көзге түскендерге арнайы сыйлық тарту етілді. Оңтүстік өңірлік қолбасшылығы журналистердің жоғары нәтижелерімен жақсы ұйымдасқан ұжымдық жұмысын атап өтті. Биыл 3-ші санатты сержант Мағжан Мәжитовтің кәсіби мерекесі ол Шоқан Уәлиханов атындағы кадет корпусы қазіргі қорғаныс министрлігінің әскери колледжін тәмамдағанына 10 жыл болған. Осыдан тура 10 жыл бұрын әскери мектеп-интернатының жас түлегі Мағжан Мәжитов болашақ мамандығын таңдаған, сөйтіп өз армандаған әскери қызметкер болу еді. Енді міне Мағжан әскери техникумды бітіріп 8 жыл бойы кәсіби сержант шенінде әскери қызметін атқарып жүр. Кадет корпусынан алған білімдерді қазіргі таңда өзінің қызметінде атқарып жатқан жауынгерлік даярлықта және әскери тәртіпте нығайту үшін қолданамын, әлі де қолданып жатырмын. Командирлерімізбен және офицерлеріміздің қойылған талаптарын нақты орындап және жақсы орындауға тырысамыз. Сержанттардың жеке құрам мен жұмысының дұрыс жолға қойылған жүйесі сауатты жоспарлау мен басқарудың нәтижесі. 28-903 әскери бөлімінде бұл үрдісті бөлімшенің сержанты өз ісінің кәсіби маманы кадет корпусының түлегі 2-ші санатты сержант Ержан Қонысбаев басқарады. Шын мәнінде біздің әскери бөлімде біздің сержанттар өздерінің қызметтерін жоғарғы деңгейде кәсіби маман ретінде көрсетеді деп айтуға болады. Өйткені біздің сержанттардың барлығы кәсіби шеберлер өздерінің қызметтерін, өздерінің жұмыстарын, мамандықтарын жақсы біледі. Бұл екі сержантта бір мектептен өтіп, бір ұстаздан бір жүйемен білім алған. Демек, сержанттардың жұмысындағы ұстанымдар мен тәсілдерде бірдей, мақсаттары айқын. Жеке құрамды оқыту және тәрбиелеу, оларды жан-жақты қолдауға қамқорлық жасау, әскери тәртіпті нығайту. Оның арасында кадет корпусының түлектерін жеке көрсетуге болады, өйткені олардың өздерінің білім деңгейлері басқаша, оларды сол әскери оқу орнында ерекше дайындаған, ол кісілердің өзінің кәсіби шеберліктері бар. Біз бәріміз бірге жоғары басшылықтың алдан қойылған тапсырмаларды жұмылдыра орындауға дайынбыз. Сержанттар өз қызметі арқылы қарулы күштердің сержанттар корпусын нығайтуға және офицерлердің бірінші көмекшісі ретінде сержанттардың рөлін атқаруға зор үлес қосуда. Әскери азаматтардың күнделікті өмірінде сержанттар құрамына жүктелетін міндеттер аз емес. Сол себепті де олардың әскердің қай саласында болмасын алатын орындары ерекше. Қазіргі таңда сержанттар құрамы Қазақстан армиясының ажырамас бөлігі. Қарулы күштердегі әскери дайындық, бөлімшелердегі әскери тәртіптің жағдайы және жеке құрамның моральдық жауынгерлік рухы көбінесе сержанттардың кәсіби шеберлігіне байланысты.
Birinci şilde, yani serjantlar günü ötken jılı Qorğanıs Ministerliğinin buyruğumen bekitildi. Serjantlar kuramı jege kuramının jaungerlik jene dene dayarlığındağı joğarı askeri tertipte ıstaudağı, kündelikte askeri kizmet ördüsün qadağalaudağı alatın orny erekşe. Осы айтулы күні барлықтарыңызды мерекелеріңізбен шын жүректен құттықтаймын. Жеке құрамда оқыту, тәрбиелеу жолында қанаттарыңыз талмай, қызметтеріңіз жемісті болсын. Салтанатты шарада сержанттар әскери қызметтегі кәсіби шеберліктері мен біліктіліктері үшін алғыс хаттармен және грамоталармен марапатталды. Сонымен қатар бірқатар сержанттарға шен беру туралы бұйрық тыңдалды. 2 мартта біз 1 шілде сержанттар күнін тойлап отырмыз. Бүгінгі күні осы жыл бойында көрсетілген үздік жауынгерлік дайындықта, құқық дайындықта үздік көрсеткен сержанттармен өзінің үлгілі тәртібі үшін марапатталып жатыр. Сержанттар лауазымында 20 жылдан астам қызмет атқарудам. Әрине қуаныштымын бас жоғарғы бас қолбасшы, құрлық әскерінің жоғарғы бас қолбасшының атынан наград қағазының грамотасын алып тұрмын. Офицерлердің бірінші көмекшілері сержанттар құрамына күн тәртібінен бастап барлық күнделікті іс-шаралар, сондай-ақ сарбаздарды жеке даярлау, оларды оқыту және тәрбиелеу жүктелген. Бұл Меркі аудандағы Қаратау шекара бөлімі Қазақстан мен Қырғызстанның іргелес шекарасын күзетеді. Мұнда жауапкершілік жоғары, қызмет күрделі. Қорған мықты болмаса, қарақшының қарасы көбейеді. Ең басты арманым осы бала кезімнен шекара қызметіне қызмет атқарып болады себебі деген өзім Шығыс Қазақстан облысы Қатонқара ауданы Балғын ауылында дүниеге келіп, осы шекаралық аймақта дүниеге келгендіктен осы шекара қызметіне қызмет ету, оның ішінде шекара қызметінің офицері болу үлкен арман болатын. Осы себепті 2019 жылы Шекара қызмет академиясын бітіріп 2021 жылы қараша айынан бастап осы Қаратау шекара бөлімше бастығына тағайындалған болатын. Қаратау шекара бөлімшесінің аумағы тұрмыс жағдайына келетін болсақ, әскери қызметшілер барлық жағдаймен қамтылған, оның ішінде 2018 жылы Қаратау шекара бөлімшесіне арнайы Қазақстан Республикасы қауіпсіздік комитетінен шекара департаментінен осы Қаратау шекара бөлімшесіне модульдік үй-жайлар қарастырған болатын. Осыған байланысты өзіміздің бөлімшедегі әскери қызметшілер тұрмыстық жағдаймен сонымен қатар қызметке арнайы киім үлгілері қарастырылған болатын. Осыған байланысты әскери қызметшілер барлық жағдайлар жасалған болатын. Қазір кезде мемлекет шекара бұзушыларға қарасты осы әрбір әскери қызметшілер өзінің мемлекет шекараны қырағылықпен қызмет атқаруда. Шекарадағы әскердің хал жағдайына қарап, атана жүрегін тыныштандыруға болады. Барлық жағдай жасалған, сарбаздардың жатын орны мен киімі бүтін. Бос уақыты пайдалы, дұрыс әрі уақытылы тамақтанады. Құрамның продуктсыз тұратын складымыз, ол жақта салаттарға таза өнім, табиғи өнім беріледі. Ол өнім алдынаға келгенде тексеріліп, тексерісін өтіп келеді. Және де солдаттарға жеткілікті бәрі. Олар сіздер балаларыңызды әскерге уайымсыз, қайғысыз жібере беріңіз. Себебі әскерде күнделікті үйдегідей тағамдар беріледі. Үйдегідей қарайды, киім кешектері бәрі таза. Модульдік негізде салынған шекара бөлімінде әскери қызметкерлер үшін барлық жағдай жасалған, жатақхана баспанамен қамтамасыз етілген. Сонымен қатар әр ай сайын әскери қызметшілерге бөлімшеден тыс демалыс уақыттары беріледі. Сонымен қатар, егер де әскери қызметшілер, оның ішінде офицерлер, келіп жат әскери қызметшілер болатын болса, тұрмыс жағдайына байланысты үйленген немесе басқа да ата-анасын алып келу жағдайлары болған жағдайда оларға арнайы үй-жай қарастырған болатын. Ішшілейттер саптағы сарбаздардың айнымас серігі. Олар жасырынған кез келген нәрсені анықтайды. Қажет десең күдікті адамды құрықтауға көмектесіп, оны қарауылдауға да жарап қалады. Ел тыныштығын қорғауда олардың қосып жүрген еңбегі орасан. Бөлімде осындай иттерді баптайтын кинолог та бар.
Şekara kızmetin küşeyti kün tertibinden tüsken emes. Sol sebepte kanşalıkta katal qadağalauda bolsa da türlü jağdayga dayın bolu tiyis. Qaupsizdikti berik etu üçin jawıngerlerge köp degen oqu-jattıgular arnayı dersler ötkizilet. Bugünkü künün taqırıbı əskeri kızmetçilerin özara qatnastarının jargılıq ejelerin jasağını jäne ökületti astana paylanğan üçin kılmıstık jawapkerşilik turu ötedi. Vaqtı 15 minit orını aqparat tärbiye jumıs bölmesi. Şekara bölümçesinde jeke kuramının moralde psikoloji jağdayı jaqsı. Jeke kuramın her kaşan psikologiyalı jumıstar jürgizilüde. Kündelikti psikoloji jumıstar jäne quqtıq aqparattar ötkizildi. Her jeksenbi sayın jeke kurammen madeni sporttık işşaralar ötkizildi. Jeke kuramının sporttık jağından her kaşan jattıgular ümdastıramız. Jeke kuramda her kaşan köngül küyin köterip psikologiyalık kömek körsetemiz. Biz en bastısı biz üçün jeke kuramının ömürü men densaulugun saktoo bolup табылады. Жанымызда Жалғош Батыр ауылык орналасқан болот. Осы ауылдын әкімі сон башлыктар менен бирге көп деген иш-чаралар өткізіп турабыз. Онымен бирге оған қатысатын өзіміздің бір осына жұмыс істейтін офицерлер, келіп-кетіп әскери қызметшілер барлығы бірге атсалысып, әр түрлі шаралар соның ішінде 8-ші наурыз халықаралық мейрамдар көп деген шараларды бірге атсалысып қызмет атқарамыз. Қорған мықты болмаса, қарақшының қарасы көбейет. Ел тыныштығы мен бейбіт өмірді белгілі бір қалыпта ұстау үлкен жауапкершілік. Мұндай аса бір маңызды іс кез келген адамның қолынан келмесі анық. Аталған әскери база барлық заманауи материалдық техникалық құрал-жабдықтармен қамтамасыз етілген. Облысы Мерк ауданы бойынша Қаратау шекара бөлімшесінің технигі Ефрейтор Шалабаев бізде дабыл тобы болған жағдайда осындай өзі белгіленген әскери қызметшілер бар. Сол әскери қызметшілермен шекараға шығып із табылған жерге келеміз. Із табылған жерден ізді зерттейміз, қашан өткенін, қай уақытта болғанын. Егер сол уақытта жақын арада өткен жағдай болса, жан-жақты қарап, шекара бұзушыны, бізде бөлімшемізде өзімізде үш техникамыз бар. Бұл үш техникамыз 24 сағат бойы кез келген уақытта дайын болу керек. Осындай жағдайларға кез келген уақытта осылай шығып кетуіміз керек. Техникамыздың бәрі жағдайы жақсы, машиналарымыз жүріп тұр. Біз осы мемлекетіміздің тыныштығы үшін шекарамызды берік күзетеміз. Антына адал сертіне берік сарбаздар отан үшін адал қызмет етуге әрқашанда дайынбыз дейді. Сегіз бағымызда сегіз. 84-тен 03 ба? 84-ті 22. 28. Мен Алматы қаласының тумасы Қатырға Жөнер Кенебаев әскери қызметке Алматы қаласынан шақырып отырдым. Қазіргі борышым өтеп отырған жерім Мерке ауданы Қаратау шекара бөлімшесі. Осы сәтті пайдалана отырып, мен өзімнің әке шешеме сәлем жолдаймын. Мен Жембай Рамазан Мұратұлы, Алматы қаласының тумасы. 2021 жылдың күз айында Алматы қаласынан әскери борышымды өтеу үшін шақырылдым. Қазіргі таңда әскери борышымды Жамбыл облысы Мерке ауданы Қаратау шекара бөлімшесінде өтеп жатырмын. Осы сәтті пайдалана отырып, өзімнің әке-шешем, дос-жаран туысқандарыма сәлем жолдағым келеді. Қылышбек Абзал Дәулетбекұлы 2021 жылы күзінде Алматы қаласынан әскерге шақырылдым. Қазіргі сәтте Мерке ауданы Қаратау шекара бөлімшесінде кинолог қызметін атқарып жатырмын. Мына менің етім нағыз бұл із кесуші ит. Осы итпен әрбір қасына жүрген мен осы әскерде жүрген менің досым. Осы сәтті пайдаланып, ата-анама және
ini qarındaşlarıma, ağayın bağır dostlarıma сәлем жолдаймын. Көршілес мемлекеттер мен бейбіт аспан астында достық қатынаста ғана болу біздің елдің өмір сүру салтына айналса басты күшіміз бірлікте. Десе де ұланғайыр атырап шебін шекарашылар жеті қорып, кірпік қақпай күзетуде. Кесек бүтін, білекте күш, келісіп қару белге, сапта тұрған жауынгерге. Жауынгер, жауынгер, ердіктің ораны, мәңгілік тұрағы, бұл жауынгер. Туын бейік алған. Ғасырлар өткен, замандар кеткен, заңғарлар таңба салып талай тасқа үз. Қылыштың серті, намыстың өрті, қорғаған жерді бауырым саптаңыз. Қаруын ұстап сапта тұр, сенімен басып бір қадам. Ант беріп бабалар жолын, батыр қолын жалғаған. Қатын түзде ерке үйде, балапан басқан қалықтың. Намысын бар деп айталмай, бақыты ешбір жанбаған. Я, алға бауырым, ар намысты қорғағын. Әскери тәртіп үлкен мектеп жеңіл ойда болмағын. Заман бөлік, сен бөлік. Көбеймесін сөз сұрағын ер жігітке бір өлім ұланым. Жауынгер, жауынгер, сенім атып саған. Туған жер, туын бейік алған. Сапта сарбаз аманат, елім аманат, жерім аманат. Жауынгер, жауынгер, сенім атып саған. Туған жер, туын бейік алған. Сапта сарбаз аманат, елім аманат, жерім аманат. Егілі найза қолғалмай деп жырлаған Махамбет соқса жүріп ойланбай Әскеремінде танық сер Оттаның өттік борышын Ердің ісі біттерме жоқ жоқта жүріп қорғанбай Желбіреп туын мәңгі елдің намысты қолдан бермеген Кең байтақ жерді қорғау менен жүріп өлмеген Білектің күшімен найзаның ұшымен жаудың басын қайырып Бабалар батыр бізге үлгі есімін жатта айырып Сағдат Балғат Рахымжан Қасым батырлар Әлия Мәншік қаруын алып жауға оқ боп атылған 25 жаста әскер билеп қоршау бұзып қорықпай Бауыржан батыр жарып кеткен жарығы мықты жасынан Я отан үшін отта түсті өлмейсің Жауынгер, жауынгер, сенім атып саған Туған жер, туын бейік алған Сапта сарбаз аманат, елім аманат, жерім аманат Жауынгер, жауынгер, сенім атып саған Туған жер, туын бейік алған Сапта сарбаз аманат, елім аманат, жерім аманат Шырқан батыл болса кім қанат бада әскерге уақытымды асықтыр Артымда сүйгерім ынтыға қарап тосып тұр Жауынгер, жауынгер, сенім артып саған Туған жер, туын бейік алған Сапта сарбаз аманат, елім аманат, жерім аманат Жауынгер, жауынгер, сенім артып саған